Жалғастырсақ, биыл Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 18 жыл. Наурыздың бірінде құрылған қоғамдық институт елдегі береке бірлік пен татулықтың ұйытқысына айналды. Ұлтаралық дінаралық келісім мен мемлекеттің тұрақты дамуына зор ықпал етті. Бүгін солтүстік Қазақстан облысы филиалының белсенділері бас қосып, атқарылған жұмыстарды саралады. Солтүстік Қазақстан облыстық ассамблеясында 22 ұлттық бірлестік тіркелген. Олар өңірдегі мәдени іс-шаралар мен жиындардың басы қасында ұлтаралық татулықты насихаттап, бір шаңырақ астында жарасымды өмір сүруде. Облыстағы аудандарда 95 этномәдени бірлестік жұмыс жасайды. Олардың мақсаты елдегі тұрақтылық пен татулықты паш ету. Өйткені 18 жылда елдегі татулықтың арқасында көптеген жетістіктерге жеттік. Бүгінде Қазақстан әлем мойындаған беделді мемлекет. Бұл тек ән мен би кеші ғана емес, әр бірлестік өз ұлтының әдет ғұрпы мен салт-дәстүрлерін паш етуде, өшкенін жаңғыртып, ұмыт қалғандарын еске алады. Тәуелсіздік жылдары шаңырағын көтерген орталықтардың бірі ұрпақ мәдени бірлестігі. Біздің неміз ұлтаралық сыйластығымыз, осындай дінаралық жұмыстары түгелдер істелініп жатқан, ол түгелдері осы ассамблеяның істеген жұмыстары. Бүгінде Қазақстан халқы ассамблеясы іргесі берік бекіген беделді институт, қанатын кеңге жайып, түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерін біріктірді. Осы татулық елдегі тұрақтылық пен әлеуметтік экономикалық өрлеуге де зор үлес қосты. Тілдері басқа, тілектері бір. Түрлері түрлі болғанымен жүректері бір. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.